Естіліп тұр ма? Естіліп тұр. Ассалаумағалейкум қазақ елі, амансыздар ма? Бүгін мінекей Ботагөз Иса деген ханыммен екеуміздің арамыздағы көптен бері жасай алмай жүрген интервьюіміз жазуға, осы сіздердің алдарыңызға шығаруға мүмкіншілік болды. Ботагөз ханым екеуміз бірінші рет өмірде қауышып отырмыз, бір-бірімізді бірінші рет көріп отырмыз. Сондықтан біздің танысуымыз, екеуміздің ойымыздың өрбісі қалай болатыны және бұл кісімен менің тағдырым, біз екеуміздің тағдырымыз қалай байланысқан жайлы сіздер бірінші рет біздің аузымыздан біз естігенде естейсіздер. Қош келдіңіз, Ботагөз ханым. Қош келдік. Рахмет, Рафик мырза. Бүгінгі әңгімеміз нәтижелі бір көрермендерге қызық болады деп сенемін. Өйткені бұл тақырып менің ойымша осы елдің көкірегінде бар. Біздің азаматтардың, жалпы қарапайым халықтың көкірегінде бар. Және де осы халықтың ішінде жүрген тақырыптарды біз екеуміз сіз-біз болып кішкене тарқатып өз ойымызды жеткізсек. Жақсы. Рахмет. Ең басты сұрақ, Ботагөз Иса деген ханым, ол кім? Қай жердің қызы? Кішкене ғана, қысқа ғана айтып кетсеңіз. Менің аудиториям бөлек, сіз барлықтарымыз аудиториямыз, өз аудиториямыз бар, бірақ мен өзімде біле кетейін, және бізді көріп отырған көрермендер де білсін. Мен Ботагөз Иса, туған елім Қарағанды облысы, Қарқаралы, Рум Арғын, Қаракесек. Соңғы кездерде мен Алматыда тұрдым. Сол белсенділікке, сол Алматыда тұрған кезде қатысып, митингтерге және билікке деген өз наразылығымды білдіріп, сол біздің құқық қорғау органдарының көздеріне түскеннен кейін маған іс қозғалды. Іс қозғалғаннан кейін мен шетелге кетіп қалдым, өйткені намыстандым, мен ешқандай жазығым жоқ деп таптым. Қазір Европа елінде, Швецияда тұрып жатырмын. Және де бұл осы жерге де келіп, мен өз жұмысымды былай тамамдамай-ақ, ары қарай осы азаматтық қоғаммен жұмыс істеп жатырмын. Осы 7 жылдың ішінде көп нәтижеге жеттік. Және де өзімді ұлтшыл деп табамын, және де азаматтық белсенді деген позицияны ұстап тұр. Бірақ елдер мені саясаткер дейді, тағы басқа да атаумен атайды. Менің ойымша мен өз-өзімді азаматтық қоғамның пікірін білдіретін адам, және де ұлтшыл деп сондай табамын. Сіздің Европада жүргеніңізге сонда 7 жыл болды ма? 7 жыл болды кеткеніме. Қай оқиғадан кейін сіз елден кетуге мәжбүр болдыңыз? Бізде елде болған елеулі оқиға болды ма сізге байланысты? Елде болды, оны көбінесе адамдар біледі. Айтып кетейін, 14-ші жылы Қырымды Ресей тартып алғаннан кейін бізді Қазақстан елінде, солтүстік Қазақстанда орыс ұлтты өкілдері референдум өткіземіз деп қол жинаған және де ұйымдасқан. Оларда 2 ұйым болды. Ұйым болғанда қозғалыс. Біріншісі Вернем Северный Казахстан Россия, екіншісі Северный Казахстан Российская земля деп. Соны мен біліп, тауып, зерттеп, ол кезде мен Трибуна, Ашық алаң газетінде істеймін. Қазір ол газет жабылған, Жанболат Мамайдың газеті. Содан кейін Фейсбукта және сол газеттің бетінде мен жарияладым. Билік көп уақыт назар аудармады, бірақ қоғами резонанс зор болғаннан кейін назар аударып, және де Фейсбук парақшамда мен қол жинап, бас прокуратураға, ұлттық қауіпсіздік комитетке жіберіп, ақыры сол осы 2 ұйым деструктивный болып табылып, жабылды. Содан кейін сол кезде менің атым бірінші рет шықты деп айтамын. Кейін мен жабылғаннан кейін кішкене сондай иллюзия болды, мені билік қолдады дегенде, ары қарай жұмысымды аяқтадым. Өйткені бізде сол кезде Қазақстанға орыс әлемі келді, және мир без нацизма деген келді. Олар екеуі де бұрын алдын ала Украинада болып, Украинадағы жағдайды осылай қалай қиын жағдайын, сол жаққа соған халықты дайындау үшін сепаратистке ой тудырып, үлкен пропагандистік жұмыс жасаған. Менде Украинада достарым өте көп, журналистер, саясаткерлер арасында, олар да маған айтып жатыр,
сен дейді сіздер қазақтар біздің қатемізді жібермеңіздер деді. Сол себептен мен осы жағдайды алдын алып зерттей бастадым. Және мен байқағаным, мысалы Ресейдегі проект Новороссия деген ЛНР ДНР дейді қазір. Сол проект 14-ші жылы іске асқанда, ол 2010-11 жылы басталып, және де сол кезде Новороссияның туы және гербі дайын болыпты. Ал енді мысалы жаңағы екі қозғалысты, орыс сепаратистердің қозғалысында, солардың парақшаларында мысалы жаңағы Южно-Сибирская республика деп флаг, туы да және де гербі де бәрі дайын болған. Демек олар бұлай жақта, теоретически жақта уже дайын болған олар. Бірақ Алланың қалауымен сол кезде қоғам менің қасымда бірігіп, біз сонда резонанс тудырып жасағанбыз. Кейін осы жұмысты именно Ресейге қарсы жұмысты мен қайда жасадым. Қарсы болғанда Ресейге емес, Путиннің және сол агрессивтік политикасына міне неше жыл өтті. Ақыры мен сол менің айтқаным бәрі шындық болып, дәлелге бәрі бүкіл әлемнің көзі жетіп жатыр. Ал сол кезде мысалы қазір Украина соғысын Украинада қолдап жатқан адамдар сол кезде мені сен нацистсің, андайсың, мұндайсың деп қаралаған адамдар сол кезде көп болды. Бірақ сол кезден бастап мен осындай жұмысты бастадым. Содан кейін орыс әлемі келді, оларды зерттеп бастап тағы да жаздым. Содан кейін тағы да бір мез нацизма деді, олар қазақтардың арасында нацист деді. Мысалы Украинада Бендеровцы болса, Қазақстанда Мұстафа Шоқаевцы деп тапты олар. Содан кейін олар қазақы фашисті деп тапты. Бірақ біз сол кезде тағы да бірігіп, бір адамдай қол жинап, қоғаммен резонанс қылдырып, ол кезде Фейсбукке жазып, соңында оларды да Қазақстаннан кетірді. Шыны керек кетірді. Бірақ кейін мен ойымша мен көзге түсіп қалдым Ресей билігіне. Маған іс қозғады, ұлтаразылық тудырды деген 174-ші баппен, және үйімде тінту жасады. Содан кейін мені қатты неге салды, допросқа салды. Ең қызығы, сол допрос жасаған КНД қызметкерлері маған ашық айтты. Бұл дейді, біз сізді түсінеміз, сіз бізге патриотсыз, ұлтшылсыз, бірақ біз сонда тапсырма алып тұрмыз, ешқандай амалымыз жоқ деді. Содан кейін мен өзім тағы да бір басқа парақшам бар, аккаунтым. Сол аккаунтпен мен аналарды зерттеп жүрмін ғой, олар мені бандап тастаған. Сонда біреуі қарасам жазып жатыр, қазір марқұм болып кетті. Қазақстанда Ресей әлемі русский мирдің басшысы болған Андрей Щербаков деген. Сонда ол былай жазды парақшасында: егер Ботагөз Исаны біз соттатсақ, бүкіл ұлтшылдардың аузын жабамыз деді. Сол маған қатты тиді. Сосын мен ойладым, мен ұлтшылдардың аузын жаптырмаймын, мен оларға сондай қақпа болмаймын, және де Қазақстанда, қазақ елінде ешқашан ұлтшыл сотталмайды деп мен өз-өзіме, одан да өлгенім жақсы деп намыстандым. Содан кейін мен ойладым, бұл елден мен оларға ондай қуаныш сыйламаймын. Сол себептен мен елден кетуге шешім қабылдадым. Сол кезде мен кетіп қалдым. Мәселе мен түрмеден қорықтым, тағы бірдемеден қорыққан емес. Олардың қолына түспеу басты мақсат болды ғой. Намысы дұрыс. Бүкіл ұлтшылдардың аузын жабам деген маған қатты тиді. Өйткені менің ойымша әрбір мемлекетті ұстап тұрған ұлтшылдар. Мысалы мен Швеция елінде тұрып жатырмын, осылардың бәрін әлбетте зерттеп жатырмын, үкімет қалай жұмыс істейді, тағы басқа салалары. Мен байқағаным, биліктегі бәрі ұлтшылдар. Халық мүддесі, ұлт мүддесі бірінші орында. Демек, ұлтшылдар билікке келсе деймін де, мысалы біздің өркениет қазіргі биліктің үлкен қателігі, олар ұлттық мүддені мүлдем қорғамайды, және де өздері басқа дүниені ойлайды деп айтсақ. Олар мен ойымша қорғағаны тек қана Кремльдің мүддесін қорғайтын сияқты. Өйткені барлық істеген тірліктері сол Ресейге бір қай жағдай болса жағымды көрінгісі келетін сияқты да. Соған келісесіз ба? Соған толық келісемін. Өйткені соңғы 30 жылдың ішінде біз Ресейге сонда неге тәуелдікке кіріп кеттік? Бұл
сонда енді қазір бүкіл дүние Ресейден былай теріс қарап жатса, аяғын тартып жатса, бұлар біздікілер барып соның құшағында құлап жатыр. Құлап жатыр. Және де сол 30 жылдың ішінде біздің жүйеміз, жаңағы энергосистема дейміз, тағы экономика жүйеміз бәріміз сол Ресеймен қатты қарым-қатынаста байланыста тәуелді. Мен мысалы тағы да бір 14-ші жылы алғашқы рет мен сосын Расул Жұмалы деген азамат, сосын Ғалым Агелеев деген құқық қорғаушы, біз үшеуміз Алматыда пресс орталықта алғашқы пресс-конференция өткіздік. Сол кезде Таможный союздан жаңағы Евразийский одаққа біздің депутаттар 100% қол қойып, соған кіреміз дегенде біз үшеуміз қарсы шыққанбыз. Өйткені экономистерді дәлелдеп айтты бізге, бұл бізге жарамайды, біз бұнда ұтымды жағдайда боламыз. Біздің экономикамыз адырайды. Өйткені Ресейдің экономикасы бір керемет бір экономика да емес. Біріншіден бір жағдай болып қалса, қазіргі жағдайы 14-ші жылғы жаңағы аннексиядан кейін нашарланды. Ертең не болатын, сол себептен біз ойда тәуелді болып қаламыз. Және де біздің бизнесмендер және кәсіпкерлер, біздің экономика сонда үлкен шығынға түседі деп, біз сонда жариялағанбыз сол кезде. Бірақ сосын біздің ұсынысымыз болды. Халық арасында біз үлкен референдум өткізсек, халық шешсін, депутаттар емес деп. Ботагөз ханым, осы жерде мен айта кететін жағдайым. Мысалға, мен осы кімнен кейін, Лұқпан бауырыммен сөйлескеннен кейін, біраз Алматы көшелерінде халықпен сөйлестім. Ештеңеге таспаға жазбадым, бейне түсірмедім, тек қана ауызба-ауыз сөйлестім да. Сол кезде қарап отырсаң, қарапайым халық бізде ондай жаңағы анау экономикалық мынау қауіпсіздік деген ойлар жоқ. Бар ойы мақұл дейді. Келісеміз, Тоқаевтың дұрыс емес дейді. Бірақ орнына кім келеді деген жаңағы кеңес дәуірінен бері келе жатқан бір адамның тұлғасына табыну. Соның мен бүйтеді, мысалға Украин мемлекетінде қазір керемет соғысып жатыр, ерендік көрсетіп жатқан мемлекетте, мынау тігінен тараған билікті, халық пен биліктің арасы тігінен таралған. Жаңағы горизонтальный дейді, ал біздіңкі жейді вертикальный дейді. Сосын мен өзім мынандай ойға келдім. Бізде вертикальный емес, пирамидальный, төбеде бір адам отыр. Жоғарыда бір адам отыр. Сол барлық өмірге байланысты адамзат осы мемлекеттің ішіндегі адамдардың өміріне байланысты маңызды шешімдердің бары, және сол мемлекеттің маңызды шешімдердің бәрі бір адамның қолында. Басқаларының бәрі соған ақпарат берумен ғана айналысады. Анау шешім қабылдайды. Болды. Анау орында отырған басшылар шешім қабылдамайды. Соның арқасында. Соны біз халыққа қалай түсіндіреміз? Сіз айтып жатсыз да, керемет, 14-ші жылдан бастап сіздер осы Евразиялық экономикалық одақтастық бар. Мынау ОДКБ бар, солардың бәріне қарсы жүргендеріңізді білеміз, оны естідік. Бірақ соны қазірде бәріміз тауқыметін тартып отырмыз. Қалай соны дұрыстап халыққа түсіндірсек, қарапайым өзіміздің қара көздерге қалай айтсақ осыны бізге керегі жоқтығын? Менің ойымша жағдай былай Қазақстанда. Авторитаризм дейді. Мысалы, сіз естісеңіз, тіпті анау кабинет министрді өз бетімен жұмыс істемейтін сияқты. Өйткені президент мен поручение бердім правительствоға деді. Мен сонда тапсырма бердім. Айналайындар, ол жерде сонша білімді мамандар өтіп, министр деді. Мысалы, ауыл шаруашылық дейік, жаңағы қорғаныс министр, бірақ солар бәрі сол президенттің аузына қарап отыра ма, соны поручение қандай береді деп. Ол демек, олар әлсіздігі. Ол біріншіден, екіншіден, жаңағы халықты айтсақ, өкінішке орай, жаңағы сіз айтқандай Алматының көшесінде сөйлестік, ол бар қалада сондай бар. Халық тек қана өз тірлігін ойлайды, және де оның орнына кім келеді? Ол ұрлады. Демек, тағы да ұрлайды. Демек, сондай нелер келеді. Бұл бәрі, мен сізге айтайын, ренжімесең, халық ренжімейтін шығар, дос жылатып айтады дейді ғой қазақ. Бұл бәрі біздің азаматтық қоғамның піспегені. Түсіндіңіз ба? Өйткені әрбір халық биіктен талап ету керек. Өткенде Тоқаев анық өзі айтты, сөйлегенде күшті айтады. Назарбаевты айтпақшы тәтті айтқан. Тоқаев өзі айтты. Мен дейді, халық тағайындаған, сайлаған, мені халықтың менеджерімін ғана деді.
айналайын менеджер болсаң сен халықты айтқазыш дегенсің. Мысалы осы соңғы осы күні кеше онда біріккен ұлттар ұйымында жаңағы Ресейді қолдап Украинаға қарсы шықты. Бұл шыны керек, бұл халықтың ойы емес, халыққа қарама қарсы ой. Иә, әлбетте. Сол себептен біз халық бір нәрсе түсіру керек. Әрбір адам жұмыс істейді. Қан мен термен ақша табады, семьясын асырайды. Және де салық төлейді. Ол салық миллиондағы 19 миллион халықтың мысалы 10 миллионы жаңағы жұмыс істейтін адамдар, оның арасында кәсіпкерлер бар, оның ішінде жай қарапайым адамдар бар, бәрі салық төлейді. Сол салық қайда кетіп жатыр? Сол салық жаңағы министр мен президенттің былай айтқанда еңбек ақысы. Демек, олар халыққа отчет беру керек. Соны талап ету керек. Бұны психологияда жаңағы сіз Совет одағын айтып кеттіңіз. Иә, олар білет, өздері білет, біз оған сенеміз дегендей. Бұл эффекті психологтар дейді, выученная беспомощность дейді. Демек, істегісі өздері де істегісі келмейді, істеуге де қорқады. Мен сіздерге айтайын, осы мысалы Швецияда былтыр үлкен шу болды, үлкен скандал болды. Министрде екі карточка, банковский карта болыпты. Біреуі жеке, біреуі қызмет. Сонда ана кісі қызмет карточкамен шоколад сатып апты. Түсіндіңіз бе? Шоколад сатып, оны көрген кассир неткені, наразылық білдірген. Оны пресса қолдап алып кеткен. Үлкен шу болып, ақыры жаңағы министр қарабет болып отставкаға кетті. Тоқтаңыз, осы жерден. Сонда Швецияның министрі мемлекет қаржысына өз мүддесіне керек зат алу үшін мемлекет қаржысын жаратқан үшін жауапқа тартылды. Сондағы сатып алғаны завод емес, мұнай кен орны емес, бір базар емес, сауда орталығы емес, темір жол вокзалы емес, бір ғана кішкентай шоколад. Соған жауапқа тартылды ма? Соған жауапқа тартылды. Отставкаға кетті. Және де ешқашан енді өмір бойы мемлекеттік жұмысқа істей алмайды. Енді бұл жердің халқы өте үлкен талап қояды. Және де мысалы біздің халық жұмысы жоқ. Қайда кетіп жатыр, чиновник не істеді? Өз бетімен өзі. Және де саясатқа кірмейміз дейді. Ал енді саясатқа кірмеген адам свет мысалы қымбаттап жатыр. Су қымбаттайды, азық-түлік қымбаттап жатыр. Бұл бәрі саясат. Бұл бәрі саясат, шыны керек. Сол себептен бұнда мақал бар, сен саясатқа араласпасаң, ертең кейін саясат саған үйге келіп, түк деп сенің үйіңе араласады. Сұрамай-ақ. Черчилльдің айтқаны ғой. Біздің халық түсіну керек. Саясатпен араласатын адамдар тек қана саясаткерлер болмау керек. Егер халық саясатқа кірмесе, саясаткерлер өз ойын ойнап кетеді. Сол себептен мен Астрид Лингер деген швед жазушы бар. Балаларға арналған көп әдебиетін жазған, бірақ қоғам қайраткері болған және де. Сонда сол кісінің айтқан бір күшті сөзі бар. Саясат деген бұл өте маңызды дүние. Сонша маңызды, біз оны саясаткерлердің қолына беріп қоя алмаймыз. Демек, мен мысалы айтамын, мен азаматтық белсендімін деймін. Бізде өзіміздің азаматтық қоғамымыз коалициямыз бар да. Демек, азамат белсенділер ретінде біздің саясаткерлерді, яғни билікте отырғандар, біз оны бақылауымыз керек. Біз оларға баға беруіміз керек. Біз оларды сайлауымыз керек. Біз оларды өзімізге қызмет жасатып үйретуіміз керек. Жыламайтын балаға емші жоқ деп, біздің халық өз бетімен өзі, аналар параллельный әлемде өз білгенін істеп жатыр. Сол себептен біздің бүгінгі Қазақстандағы жағдай осылай болып тұр. Соның кейін мен сізге мынау мені бастапқы өзіңіз білесіз, мен осы уақытқа дейін ешқандай белсенді болған емеспін. Осы қаңтар айына дейін бір саяси тұрғыда бір лозунг айтып, немесе бір өзгеріске шақырған адам емеспін. Өмір бойы кәсіппен айналыстым, саудамен айналыстым, басқа да жұмыстармен айналыстым. Бірақ қаңтардан кейін, алаңда шыққаннан кейін, балалардың өлімін көргеннен кейін,
өз қолымда сол мәйіттерді жинағаннан кейін ойым түбегейлі өзгерді. Өзімнің өмірімнің олардың өмірінен артық емес екендігіне көзіне жеттім. Содан кейін барып мынандай бір ой келді. Менің әке шешемнің өз саяси құқығын талап етпей, өз социалдық орнын талап етпей, өз өміріне деген ұстанымын паш етпей, сайлануға деген заңды қолданбағандықтан, өз азаматтық конституциялық құқықтарын талап етпей, қорғамағандықтарынан мен осындай жағдайға душар болып отырмын. Егер де мен үндемесем егер де мен осындай дәріптемесем, онда менің балам да, менің немерем де осы құлдық өмірден азат етілмейді деген ой келді маған. Сіз келісесіз бе осыған? Толық келісемін. Және де мен сізге айтайын, күні кеше осы желтоқсанның оқиғасын бәрі елдер естеріне алып жатыр. Және де мен өзім 90-шы болдым ол кезде. Сонда көп қуғын астына қалдым. Былай айтқанда үлкен стресс алдым. Дүнием кәдімгідей ішкі жанымда үлкен төңкеріс болды менде. Ананы көргенде жаман стресс алдым. Бірақ менің өзім ойымша, ертең мені мысалы балам сұраса, сен осы билікке, сол кезде Мәскеу болды ғой, сен не істедің десе, мен оған айта аламын. Мен осылай далаңға шықтым, сондай не көрдім, қиындық көрдім, қуғын көрдім деп айта аламын. Одан кейін Жаңаөзен болды Қазақстанда. Ол мысалы желтоқсанда Москва дедік қой. Москва сөйтті, анау бүйтті дедік. Желтоқсанда өзіміздің билік, өзіміздің қазақты атты. Шыны керек. Енді қаңтарда айтсақ, тағы да өзіміздің билік жаңағы өзінің қожайындарын, бұрынғы империяны соларды шақыртып, соларды қазақтарды атқызды. Міне қараңыздар. Бұл бәрі ненің нәтижесі, жайдан жай ештеңе болмайды. Мысалы, сол Жаңаөзенде болған дүниеде көп халық үндемей қалды ғой. Ана жерде қазағым қырылып жатты, сөйтіп ақпарат болды, бірақ әрбір үйде үндемей қалды да. Бір басқа бір әлемде, бұл басқа бір мектепте оқып жүргенде, Совет одағы кезінде жаңалықтарды көргенде, Никарагуада митингке шығып жатады, тағы бір жерде сол сияқты бір басқа әлемде сияқты болды. Сонда біз оларды қолдамадық. Қаңтарды да көп адамның санасы ашылды, бірақ сондай қолдау үлкен болған жоқ. Тағы да тым-тырыс болып қалды. Ал енді сондай бір әділетсіздік болса, тіпті бір адам үшін әділетсіздік болса, халық шықса бір адамды халық, сонда билік осындай төбемізде ойнамаушы еді. Мысалы, Иранда дейді, 3-4 ай бұрын бір қыз көшеге шыққанда орамалдың астында шашы көрініп қалып, ол жерде полицияның Равов деген болады ғой. Сол ona қызды алып кетіп, түрмеге ақыры ұрып соғып, өліп қапты. Соны қолдап, Иран халқы, ол жерде диктатура. Ол жерде үлкен керемет диктатура, 40 жыл санкцияның астында жатқан ел, бірақ халық соңында қорықпай көшеге шығып, енді күні осы бір апта бұрын жаңағы Иранның билігі, қараңыз, жаңағы полицияның Равовты атымен затымен жоғалтып, енді олар жоқ болды. Бірақ құны бар, әр нәрсенің құны бар. 12 адам өлім жазасына тағайындалды. 3-еуін асты, уже ресми түрде уже жаңалықтар бар. Әр нәрсенің құны бар, мен түсінемін, мен де жай бір таза бір теоретик емеспін, мен түсінемін бәрін. Бірақ енді өткенде қаңтарда талай адам жазықсыз атылды, оның ішінде бала бар, оның ішінде шал мен кемпір бар, жазықсыз адам, одан кейін азапталды. Соның бәрін халық қалай, содан кейін тойға барып, түк болмағандай күліп жүріп, ішкен тамағы қалай өтті деп ойлаймын да мен өзім мысалы. Ал енді шетелде жүріп, сіз сайрап отырасыз, сізге оңай деп айтады, мен де жай отырған жоқпын. Мен қаңтарда, мысалы, мен айтайын, мақтанбаймын. Қазір жағдай басталғанда, ең бірінші мен ойладым, елге қайтам, чемодан дайындап отырдым, қуанып елге қайтам деп. Бірақ бір күні қарасам, анау әкімшілік өртеніп жатқанда, анау мәштері жарылып жатқанда, көз жасым бұрқырап, мен қатты, прям кәдімгідей өкіріп жыладым.
Мен түсіндім таңы жаңы жерде провокация болды. Тағы қазағымды атады. Сол кезде мен 5 январда мен үндеу шығардым видео. Үндеуде айттым, Тоқаев мырза, халыққа оқ атушы болма. Өтінемін, аналардың атынан, әйелдердің атынан айтамын мен сізге. Алланың қарғысының астына қаласын, оқ атушы болма деп мен видео жариялағанбыз сол кезде. Бірақ интернет өшірілді, адамдарды қыра бастады. Сол кезде маған Қырғызстанға я Өзбекстанға кетіп, белсенділер видеолар жіберді. Менің өтінішім бойынша. Сол видеоларды күні түні ағылшынға аударып, мен Европарламентке жібердім. Ол кезде Европарламент депутаттары демалыста, жаңа жылғы демалыста болды. Бірақ мен Украин достарым арқылы бір адамдарды тауып, соларды емейліне жібердім, 50 шақты видео комментариймен жібердім. 20 қаңтарда Қазақстан бойынша резолюция шықты. Қазақстандағы адами құқық бойынша ситуация жөнінде резолюция шықты. Соны билік былай деп жатыр. Бұл объективный информация емес, бізден неге сұрамадыңдар деді. Айналаң қандай сенен сұрайды, дәлел видеолар бәрі кетті. Содан кейін 6 февральда мен осы швед депутаттармен кездесіп, анау азапталған, атылған жаңағы видеолар тағы көрсеттім. Мені қараңыздар. Сонда олар маған деді, біз жақында ғана Қазақстан елшілігімен сөйлестік, олар бұл террористтер деп айтты. Ешқандай террорист емес деп мен жоққа келтірдім. Тіпті оларға әңгімені айтып отырған кезде дауысым дірілдеп, мына жерге тас тіреліп, көз жасыма неткенде мен өз-өзімді ұстай алмадым. Өйткені мен қазағымды қырды. Мені атқандай болды, мені азаптағандай болды. Мен осы көрермендерге айтамын, ойлайтын шығар, шетелде отырып сайрап отырғанын қарашы деп. Мен өзінің ел біледі. Мен парақшама Фейсбукта бар, Ботагөз Исадан көргенде жай аралап, тадап, нетсеңіз, сараптап несеңіз болады. Мен қазақ десе менің ішім күйеді. Бір жақтан жақсы көремін, өлемін, сонша қазақ үшін. Бір жақтан қарным ашады, сонша неге әлсіз боласыздар. Сонда қырғын болды. 21 ғасыр жарайды, о кезде Жанаөзеннің кезінде интернет дамымаған де. Ал қазір көп адамдар білді, өз көзімен көрді. Бірақ сонша бір адам болып, біз оларды бірдей қорғай алмадық. Соған мен өкінемін, бірақ енді қазір біз халықаралық тергеуді нетіп жатырмыз, талап етіп жатырмыз. Оны халықаралық ұйымдармен және де конгресс дейміз, Европарламент дейміз, жаңағы мемлекеттік департамент дейміз, бірақ олардың қазіргі ең бірінші тақырып Ресей мен Украина соғысы болып отыр. Бірақ біз тақырыбымыз әлі бар. Бірақ о жақтағы жағдай, Украина жағдайды өзіміз біліп жатырмыз, жарайды. Енді не болса да біздің өз отбасымыз дейміз ғой, біздің еліміз, біздің халқымыз, қазақ елі өзіміз отбасымыз сияқты. Бір-бірімізге неге жанымыз ашымайды? Әр қазағым жалғызым деп кеудемізді ұрғанда сондаймын. Бірақ анау азапталған историяларда, мысалы, біз 400 бірдеме кейс жинадық. Оны ағылшынға аударып бәрін жібердік. Өзіміздің қазақтың жігіттері, полицейлері. Шетелден келген жоқ. Ресейдікі десек айта алмаймыз, Қытайдікі деп айта алмаймыз. Өзіміздің қазақтың жігіттері. Бір оқиға бар Семейде. Кластасы, өз кластасы 10 алды жаңа жылда бірге отырып, бірге ішіп, бірге бір тастағанда отырған жігіт, ертеңінде түрмеге банан тепкілеген ұрғанда, именно соны қаттақ ұрғып тепкілегенде, міне, ағайындар бір-бірін көрмей кетті. Баррикаданың екі жағына шығып. Сонша олар не жазды? Не жазды? Сол 162 адамның байлығын қорғаймын деп, қазақ екіге бөлініп отыр ғой, қолдайтын және қолдамайтын. Мысалға өткенде сайлауды да көрдік, Алматыда басқа қалаларға қарағанда, мынау, алло, естіліп тұр ма, Ботагөз ханым? Естіліп тұр. Алматы қаласынан басқа қалаларға қарағанда, басқа өңірлерге қарағанда, Алматы қаласында билікке деген өкпе үлкен, өйткені есе кетті. Жастардың қаны кетті да, мысалға, қаңтарда. Жақсы, оны әлі тарих, не дейді ғой, тарихты жеңген жазады дейді. Біз әлі жеңген жоқпыз. Біз әлі жеңілістеміз. Жоңғарлардан бері қалай жоңғарды жеңгеніміз, менің ойымша, тарихи тұрғыдан алып санаптайтын болсақ, жоңғарды жеңгеніміз, Ресейге жеңілгеніміз болды. Ресейге жеңілгеніміз, отанымызды, елімізді бәрін тегін бергеніміз болды.
тектен айырылдық. Біз қазір балалар, жастар оянған сияқты, бірақ үрей бар. Мен қазақ ұйықтап жатыр деп айта алмаймын. Қай-қайсынан сұрай кетсең де бәрі айтады. Біліп отыр, көріп отыр, ұрылар, қарылар. Бірақ сол 162 адам бүкіл Қазақстанның байлығын қалталарынан жымқырып отырғанына, сол бүкіл жаңа полициясы бар. Мысалға қарасаңыз, заң жүзінде прокуратура надзорный орган. Ол жаңағы ішкі істер министрлігі басқалардың үстінен қарау. Бірақ қазір ол тергеу амалдарымен айналысып кетті. Олардың амалынан сырттан шықса, онымен антикор айналысады. Бір-біріне шатасқан, мынау не сияқты да, анау нәскилер таппай қаласың ғой, шифонердің ішіне салған кезде ше, бір-біріне орап қоймаса, қайсының кетті деген сияқты. Сол сияқты бізді қораға қамап отқан дубинкалар бар ғой, биліктің дубинкалары, қолшоқпарлары, жаңағы ішкі істер министрлігі болсын, ұлттық қауіпсіздік комитеті болсын, прокуратура болсын, антикор болсын, басқасы болсын, олардың бәрі бір-біріне шатасып кетті. Түсінбейді, қайсысы қандай жұмыс жасау керек екенін. Өйткені халықтың ішінде түсініспеушілік жоқ. Билік қайда, мен қайда. Жақсы, мұны қояйық енді, бұл енді оянады деген, оталады деген оймен қалдырайық. Енді сіз өзіңіз ойлайсыз, қаңтарда не болады бізді? Биыл не күтіп тұр? Өз ойыңызды айтыңызшы. Алдыңғы қаңтарда ештеңе болмайды. Өйткені мен сізге айтайын, сол қаңтардан кейін аруақтарға дұға оқытып ас ұйымдастырған, және де сол аста сөз сөйлеген азаматтар бар ғой, соны ұйымдастырған бізде бір батыр қыз бар, Әйгерім Тілеужан деген. Соны қазір қамауға алып, басына іс қозғады. Жазығы сол ас өткізу, ас ұйымдастыру. Демек, 40 күніне, иә. Иә, 40 бергенде. Демек, біздің бұл бәрі, бұлай айтқанда, алдын ала биліктің жасап атқаны. Және де, иә, әлбетте біз жазамыз, сіз айтасыз, мен айтамын. Бірақ енді сонда бір үлкен бір еске алу шара болады деп айта алмаймын. Рұқсат бермейді. Бұлай қарағанда заң бойынша, айтпақшы заң туралы айтсақ, біздің заңымыз күшті жазылған. Бірақ орындалмайды. Біз мысалы митинг туралы заңда былай жазылып тұр да, халықаралық нормаларға сәйкес 15 күн алдын ала ескеру жасаңыз, содан кейін барасыз. Өткізе беріңіз. Бірақ бізде санкция, несанкционированный деген шықты. Несанкционированный деген санкциясы жоқ деген сөз. А санкцияны кім беру керек? Санкция берілмеу керек заң бойынша. Міне біздің сол екі стандарты бар. Сол себептен біз өзіміз тіпті сол заңда жазылған дүниені талап ете алмаймыз. Өйткені жаңағы бір жерден сіз айтыңыз, биліктің қолшоқпарлары дайын тұрады. Екінші жақтан тағы да кредит деген бар. Халық митингке шықса, сол жұмыстан айырылады, кредитін төлей алмайды. Ол да бір қолшоқпардың бір несі, қақпаны деп айтуға болады. Сосын үшіншісін қоса кетейін, кешіресіз осы жерден, иә? Алматы ғой енді, Алматы жайлы айтып отырмыз ғой. Алматы қаласында митингке белгіленген 2 орын бар. Біреуі Шоқан Уәлиханов алаңы, екіншісі мынау Сарыарқа базардың артындағы микрорайондардың ішіндегі, мөлтек аудандардың ішіндегі алаң. Оның ішіне жаңағы Дзержинскийдің, Лениннің, бүкіл Калининнің жаңағы ескерткіштерін жинап қойған саябақ бар. Сол жерге. Ол жерде өтуге болмайды митинг қазір, мүлдем өткізе алмайсыз. Өйткені бүгін көрдім мен, Уәлиханов алаңында жәрмеңке өтеді әрқашанда. Жәрмеңке өткізіп тұрады, жәрмеңке жиналмайды. Ал жаңағы анау Сарыарқа саябағына баратын болсаңыз, ол мына басына бір шұңқыр қазып қойған, мына басына бір шұңқыр қазғанда кішкентай торлар қойып қойған. Бір екі қарияны көмейін деп жатыр ау деймін, кім екенін білмеймін. Бірақ екі молла қазғандай қазып қойған, соны себеп қылып, міне жөндеу жұмыстары жүргізіп жатыр деп рұқсат бермеуге, мысалға мен Украина қолдаймын, Путиннің келгеніне қарсымын деп митингке шақырған кезде, акиматқа барғанда маған сөйтіп айтты. Бос емес, екі жерде бос емес. Митинг өткізуге беретін ек рұқсат, бірақ жер бос емес дейді. Міне сіз айтары сылтау осы. Адамға, ақылға сыймайтын сылтау. Өзіңіз түсінесіз қой, бұны. Сондықтан құрметті көрермен, сіздерге айтарым, рұқсат болмайды. Қаншама қырғын қазақ болса да, 50 мың, 100 мың қазақ өлтірсе де қазір рұқсат бермейді ешқандай. Бұл қазіргі күннің шындығы. Иә, осы кезде айтып кетейін, құрметті көрермендер, митингке шығуға болмайды деді, бірақ басқа да күресуге болады. Мысалы, осы арнаға жазылып,
астына ой пікіріңізді жазып кетсеңіздер сыпайы түрде. Және де достарыңызға осы видеоны таратсаңыздар, осындай арналар көп болса, біз осында ашық өзіміз пікірлерімізді бір-бірімізге айтып бөлісіп жатсақ, бұл да бұл нұр үстіне нұр. Және де сұрақтарыңыз болса жазыңыздар. Мен де мысалы сіздің әрбір сұрағыңызға, қандай сұрақ ауыр болса, қиын болса, сұрақтарыңызға жауап беруге дайынмын. Бұл любой әрбір Алла берген 1% мүмкіндік болса, соны пайдалану керек. Facebook, әлбетте. Тағы да TikTok бар. Осындай Рафик Мырзаның TikTok'ы бар екен. Оған жазыңыз, оны таратыңыздар. Бұл да іс-әрекет. Алла жазса, бұның бәрін бір нәтижеге жетеді. Міндетті түрде қазір сол митингке шығуға да, енді болмаса да біз сізге сіздерді митингке шық деп шақыруға менің моральдық құқығым да жоқ. Бірақ амалдар бар, амалдар жоқ емес. Мен тергеуге түскен кезімде айттым, мен билікке қарсы емеспін, билікке қарсы шақырып отқан жоқпын деп. Әдейі жаздым қағазға. Путинге қарсымын дедім. Соның өзіне қамалдым. Бұларға не десең де, біз бәрібір де, ол мүмкін емес. Біз қай жерде күшті боламыз? Сіз айтқандай дұрыс, бір ойға, бір мәмілеге келсек. Сосын өш жерде енді былай болады да, қарапайым қазақтың диванда жатқанын Тоқаевтың өзі айтты. Диван батырлар деді ма, диванный комментатор деді ма. В общем, бізді диван қылды. Диван айналасындағы азаматтар қылды. Мақұл, біз қоғамдық белсенділер, саяси белсенділер бар, саясаткерлер бар, оппозиционерлер бар, солардың бәрінің атынан сөйлеп отыратын болсақ қазір, олардың арасында бірлік жоқ дейді. Осыған не айтасыз? Жаңағы диванды айтып кетейін. Диванға неше адам сияды, креслоға неше адам сияды. Демек, бізде қазір кресло билеп тұр, диван емес. Ал енді шығыс тарихын қарасақ, диван деген бұл жоғарғы кеңес деген болған. Шыны керек. Дұрыс айтасыз. Ал енді бұл тақырып мен 13-ші жылы ма, 12-ші жылы Фейсбукқа енді тіркеліп жатқанда, онда жазады ғой қайда жұмыс істейсің деп. Сонда мен жазғамын. Диван партия, Фейсбук диван партиясы деп. Сонда мен елдерге айтқам, біз диванда отырып көп жұмыс істей аламыз. Ол кезде де митингке шығу өте қиын болды. Сонда біз не істедік? Мысалы, пост жазам, оны қолдайды, таратады, бөліседі. Міне қараңыз. Тағы да мен бас прокуратураға арыз жазам, қолдарын қояды адамдар. Мен оны скрин жасаймын да, егофпен жіберемін. Нәтиже болды, жоқ болған емес, болды. Әрине болады. Демек, біз қазір диван батыры жасасын деп айтқым келеді. Көшеге шығармайсың ба? Диван батыры бол. Диванмен шығамыз. Өйткені көбіресе адамдар, мысалы, мен сізге айтайын, қантарды оқиғалар зерттегенде мен бір нәрсе байқадым. Әсіресе анау шет облыстарда, жаңағы шығыс Қазақстан облысы, батыс Қазақстан облыстарда, оңтүстікте жаңағы құрбан болған адамдар және азапталған адамдардың ата-аналарымен, отбасыларымен байланысты болдым. Соның көбісі Facebook түгілі кнопочный телефонмен жүреді екен. Сонда қантарда олардың көздері ашылғаны, соншама жүректері ауырғаны. Олар мына биліктен ештеңе осындай қатыгездік күтпегенде, сондай қатты шок алғанда, сонда мен оларға айтамын, сендер Facebook оқып, жоқ, біз білмейміз, ендеше кіріңдер, қосылыңдар. Демек, жаңағы сіздердің жазған ойларыңыз, пікірлеріңізді олар сараптап отырады, оқымайды емес. Оқиды, қандай градус напряжение бар, оның бәрін біліп отырады, олар ақымақ емес. Мен айтпаймын, қатты жазыңдар, сөйтіңдер, құртыңдар, радикалдық ой пікір керек жоқ. Қазақ тілі өте бай. Сыпайы түрмен өз ойыңызды, қарсылығыңызды білдіріңіздер. Және де қол жинадық біз, диван батырлар, мен сізге айтайын, сол кезде қол жинадық, 300-500 күден қол жинадық. Соның бәрін біз бас прокуратураға жібердік, пікірімізді білдірдік. Көп адамдарды ояндық. Мысалы, қазаққа 30-шы жылдары сөйлеме деді, көндік, жуасқалық, соғыс болды, көндік. Одан кейін тағы Совет одағы кезінде қазақ сөйлемеді, қазақ тілінде билік бәрін шешті. Енді қазақ оянып өз пікірін жазып жатыр. Мысалы, менің парақшамды қарасаңыздар, көп адамдар қарапайым қазақтар болса, парақшасына кіріп көрем кім екен деп, пікірлерін жазып үйреніп жатыр. Сонымен қазағым үндемеңіздер. Сізде
кәдімгідей баяғы еркін қазақтың тұқымысыздар. Еркін сөйлеп, жаңағыдай сыпайы түрмен, мақтамен кесіп сөйлей алатындар қазақтың ұрпағысыздар баяғы. Сол себептен жазыңыздар, қорықпаңыздар. Әрбір нәрсеге өз пікіріңіз білдіріңіз, диван батырлар жасасын деп айтқым келеді. Ал енді жаңағы сұрақтың екінші неңіз, қашан басымыз бірігеді дегеніңіз, оппозицияның басы бірігеді дегеніңізге, мен сізге айтайын, қазір оппозиция деген не? Оппозиция деген қазіргі биліктің орнына өз-өзін дайындап, билікке дайын болып отырған адам. Және де басқа өздерінің көзқарастарын халыққа қызмет етем деген бағдарламамен билікке келіп, халыққа қызмет ете дайын тұрған адамдар деп табамын. Осы жерден мен өзім заңгерлік білім болғаннан кейін жаңағы заң тілінде термин қолдансам ба деп едім да. Билікке дайын қоғамнан құрылған балама топ деп айтсақ, иә? Иә. Және ол кісілер өз-өзіне жауапкершілік алу керек. Мен білетін адамдар көп. Белсенді, абыройлы, бірақ бүйтейік сөйтейік десе, жоқ, мен қағаздарын дайын, жоқ, мен қолдаймын. Шариғатта жазылған билікке араласпа, билікке ұмтылма. Демек, сосын былай бізде қазақ дейді, лидерлер жоқ дейді, лидерлер жоқ. Мен айтам онда постта комментарий, лидерлер жоқ дейді. Мен айтам, сіз лидер болсаңыз ше деймін. Жоқ, мен білімім, жоқ, мені бәрі. Демек, лидер деген не? Лидер деген былай күн түні Фейсбукта ашып жазып атып, немесе видеода сөйлеп отырған адам емес. Лидер деген жауапкершілікті алып, артындағы адамдарға көзбасшы болып, және де мақсатқа жетіп, жай ғана мақсатқа емес, аударып, төңкеріп, жоқ, биліктің орнына келіп, сонда өзінің халыққа қызмет ету деген. Сол себептен оппозиция неге бірікпейді десеңіз, мен айтқым келеді, бір өкінішке жағдай, мен оппозиция көріп тұрған жоқпын. Белсенділер бар, партия ашып атқандар тіркелмесе де бар ондай адамдар. Бірақ жоқ, мен айтайын, бір-екі адамдар бар билікке келем деген. Бірақ мен олар қалай билікке халыққа қызмет етеді дегенге сенімім кішкене күдігім бар. Өйткені олар ақшалы адамдар, бәрі қаражатты адамдар. Сол себептен мен олар кісіге сенімім жоқ. Ал енді кім бірігу керек? Және арасынан жаңағы оппозицияны тек халықтың сөзін сөйлейтін шығару. Оны белсенділер. Белсенділер бүгінгі азаматтық белсенділер, ол ертеңгі саясаткерлер. Бірақ олар пісіп дайын болу керек. Тек қана митингке шығып емес, сөйлеу ғана емес, саясатқа кіріп, жауапкершілікті алып, мен сөйтемін, бүйтемін деп нақты сөйлейтін адамдар болса. Қазір мысалы, мен ондай адамдар көрмей тұрмын. Және де біздің тағы да үшарып, олар да жай отырмайды. Бір, мысалы, сондай белсенділердің арасынан бір сондай абыройлы, сондай адам шықса, мысы бар, мінезді, сондай адам шыға бастаса, оның артынан өсек-кесек басталады. Бізде Қазақстанда үшарыптың қасында ботаферма жұмыс істейді. Білем оны. Мен тікелей эфир өткізгенде тиктокта әбден көрем оларды. Заң факультетінде соңғы курстарда отырған жігіт қыздарды жалдайды да ақшаға 3-4 аккаунттен, ана кісіні қаралай бастайды, жамандай бастайды, өсек-мөсек. Біздің тағы да бір айтып кететін, бағана айттық қой, халықтың санасы әлі сонша піскен жоқ деп азаматтық белсенділерінде. Біздің қара мен нені айыра алмайды. Қара мен ақты. Және сыни ойы жоқ. Мысалы, қазірді жазса, мысалы, ботагөз иса сонда ит құс деп, мысалы, сіздің комментарийдің астына шығады, шықпайды емес. Сонда адамдар, осы солай екен ғой, мұнда екен деп шықпай, Гуглды ашып, ботагөз иса кім? Лұқпан Ахмедияров деген кім деп көзімен көріп, сондай жол іздесе деймін. Түсіндіңіз ба? Соның бәрі бұл енді, ал енді сізбен біздің мақсатымыз сол азаматтардың көздерін ашып, белсенділерді осындай әңгімеге тартып,
халықтың көзін ашып, және де біздің мақсаттарымыз бәрі бір былай керегінде. Бірақ белсенділердің арасында, оппозицияны демеймін, белсенділердің арасында бірігушілік жоқ. Сол өкінішке орай. Сол ғой. Сондықтан мен айтарым, әрқашанда өзім айтып жүрмін, тағы да қайталап айтам, маған сенбеңдер, интернет бар, құрметті қалайық. Барлықтарыңыз кіресіздер, кімнің кім екенін сол жерде барлығы жазылған. Өздеріңіз ойларыңыз жазсаңыздар болады. Ботагөз ханымның айтқанын тағы да қолдаймын. Осындай видеолар таратыңыздар, бізге жазылыңыздар. Біз сіздер үшін қазір жұмыс істеп жатқан жоқпыз. Мен өз болашағым мен өз ұрпағым үшін жұмыс істеп жатырмын. Осындай ақпарат тарату. Өйткені елден мысалға мен де кетсем, Ботагөз ханымды сырып шығарды шетке, мәжбүрледі, кетті. Кеше ода да басқа бауырларымыз, әпкелеріміз, қарындастарымыз, олардың бәрін әйтеуір сырттатып, елдің ішінде өзекті әңгімені қозғайтын адам қалмаса деген ой. Сонда ертеңгі күні сіздің есікті біреу қаққан кезде кім сіздің артыңызда тұрады деген сөз бар ғой. Баяғыда анау білесіз ба, екінші рейх әбден көтерілген кезде айтқан екен да, бірінші келген кезде жаңағы еврейлердің артынан келген кезде, коммунистердің артынан келген кезде мен шықпадым, еврейлердің артынан келген кезде мен шықпадым, ал менің артынан келген кезде шығатын адам қалмады дейді да. Сондай болуы мүмкін. Ол әрқашанда сондай. Сондықтан сіздердің сұрайтынымыз тек қана өздеріңіздің лүпілдеріңізді басасыздар, таратасыздар, комментарий жазасыздар. Сол сіздердің бізге берген көмектеріңіз, бізге берген энергияңыз. Біз сонымен қоректенеміз, одан ары қарай осындай видео шығаруға мүмкіншілігіміз болады. Ботагөз ханым, мысалы, қазір біз уже 1 сағатқа таяп қалдық әңгімеміз ше. Өзіңіздің болашақтағы қандай жоспарларыңыз бар, қандай бағдарламаларыңыз бар, және де елден сондай ел жияр, көшбасшылар, адамдар шығып жатса, сондай адамдар топ шығып жатса, бірігіп жатса, өзіңізді қай жерден көретін едіңіз, қандай еңбекпен пайдалы болғыңыз келеді? Не, рахмет. Мен жаңағы жоспар туралы айтқым келеді, айтпақшы. Алдыңғы жарты жылдың ішінде парламенттік және мәжіліспен және жергілікті мәслихаттарға сайлау болады. Бұрынғыдай емес, партия тізімімен ғана емес, 30% мажоритарлық жүйемен болады деп президент айтты. Аз болса да, бірақ мүмкіндік пайда болды. Сол себептен біз қазір мәслихаттарға және мәжілістерге өз-өзін жаңа жауапкершілік деп айттық қой. Өз-өзін жинап, жауапкершілігі бар адамдар, өз-өзін ұсынатын адамдар болса, маған хабарласса, Фейсбуктағы парақшамда жекеге жазсаңыздар, біз солар қазір уже бастарымызды қосып, бірігіп, бір қалай Фейсбук және басқа әлеуметтік жүйелерде сізге де айтатын шығармын, TikTokта болсын, соларды бір қолдап шығарсақ. Дауыс беріп дегенде, бірақ біз айтпаймыз, сенің бәрін бірігіңдер, бағдарламаларың бір болсын, айтқан сөздерің бір ауыздан болсын, бұл мүмкіндік емес екен, оны жеттік, оған уже назар аудармаймыз, шыны керек. Бірақ сол халықтың адамы, әрбір өңірден сондай адамдар шығам десе, қазір шығып жатыр, мен сізге айтайын. Соны маған хабарласа, біз сол адамдарды қолдап, сондай қоғаммен резонанс жасап, сайлау кезінде сондай бар жерлерге, мысалы менің аудиториямда бар, сіздің аудиторияңыз бар, біз бәріміз сол адамдарды қолдап шығарып, билікке шығарсақ дейміз. Сол жоспар осыда, сол бағытта қазір мен жұмыс істеп жатырмын. Керемет, Алла разы болсын. Өздеріңізде де сондай адамдар болса, сол кісілермен сөйлесіп, сен шығып көрсеңші деп, өздеріңізде бір адамдарға түрткі жасаңыздар да болады. Ал енді өзім қай жерде көретінді мен өкінішке орай қазір елге келсе, маған соңғы кез сентябрь айында қарасақ, маған деген іс 7 рет ашылып, 8 рет жабылып, 9 рет ашылыпты, қазір ашық түрде. Демек, мен бір қылмыстық ісіңіз бар. Келсе қамаймыз деген не ғой? Қамаймыз дегендей болып тұр, бірақ әлбетте мен бұл жерде көмегіңіз сыртта болса, сыртта болғаныңыз дұрыс қой, Ботагөз ханым. Мысалға, ертең күні бізде бәріміз қамап жатса, кім сөйлейді? Сондықтан сіздер де сыртта болғандарыңыз дұрыс. Негізі қазақтың бір айтқаны бар ғой, жау ішінде болса да бір үйің болсын деген. Сол үшін сыртта жүргендеріңіз дұрыс. Бұл да бір үлкен плюсы бар. Мысалы, елде айта алмайтын нәрселерді мен айта аламын.
Мысалы, және халықаралық ұйымдарға жеткізетін дүниені басқалар жеткізе алмаса, мен жеткізе аламын. Мысалы, көп адамдар ақпарат жібереді, я байланыстамыз бәріміз. Мысалы, былтыр 2 декабрьде біз Америка мемлекеттік департаментке кездесуге бардық, осы біздің мәселемізбен бойынша. Демек, мен осы жақта жүргенде жай жүрмеймін, әлеуметтік сала қалай жұмыс істейді, білім саласы, денсаулық қалай жұмыс істейді, бәрін көріп, өзім жазып, Алла жазса Қазақстанға да осындай жүйені орнатып, біз осылай немен тәжірибемен бөлісемін деп ойлаймын. Әлбетте елге келсем де, мен де халқыма бір қызмет еткім келеді. Әлбетте қазір де істеп жатырмын, бірақ ресми түрде. Ондай арманым жоқ емес, бар, амбициям бар. Мен сізге өз ойымды бөліссем дедім да. Мен мысалға өзімнің түсінгенім Ботагөз ханым, мына Рафик Жарылқасыновтың жеке ойы Қазақстанды өзгерту жайында да мысалға. Бәрін түбегейлі өзгертіп, иллюстрация жасап, мына отырғандардың бәрін қуып жеріп, мына билікті бүйтеміз, мынаны сөйтеміз деген әңгіменің бәрі бір дегенде ертең азында тұрып, бүкіл министрлер жаңа, судай жаңа, бүкіл әкімдер судай жаңа, және де бүкіл мынау ауыл әкімінен бастап облыс әкіміне дейін аппараттарын бәрін бір күнде тазалау ол мүмкін емес дүние екенін бәріміз түсініп отырмыз. Өйткені хаос басталады. Ол үлкен адам, саналы адам түсіну керек та. Мысалға бізге айтатын әңгіме қазір айтады, сендерді не үшін бизнес қолдамайды, өйткені сендерде жүйелі жоспар жоқ, өздеріңді дұрыстап көрсете алмай жатсыңдар дейді. Сондықтан ол кісілерге айтарым, мен Жарылқасынов Рафик, менің арманым сот жүйесін жөндеу. Сот жүйесін жеке дара билікке бағынбайтын билік көзі ретінде, Конституцияда қалай жазылған, сол ретінде өзгертсем деген арманым бар. Сот жүйесі ешкімге бағынбаса, әр Қазақстан азаматы, осы жердегі жеке тұлға, заңды тұлға, олар барып сотқа жүгіне алса, соттан шындығын таба алса, өз құқығын қорғай алса, өз дүниесін, мүлкін қорғай алатын болса, онда біз барлық саладағы реформалардың тексеруін жүргізіп, барлық саладағы жеткен қателіктердің бәрін жауапкершілікке тартып, қате жауапкершілікке тартылғандарды орнына қайта келтіріп, жүйені жөндеуге мүмкіншілік алатын едім деген ойым бар. Сіз қалай ойлайсыз осы менің ойым жайында? Дәл осы жерде мен жаңағы сіз айтқанда мен үлкен былай сызып кеткім келеді. Біздің сіздің де менің де ойым бірдей болып тұр бұл жерде. Біз ешқандай революционный талап етпейміз, былай төңкеріс. Біз эволюцияны жолды таңдап отырмыз. Демек, біртіндеп реформа жасап, солай қоғамды өзгерту, және де тарихта сондай үлгілер өте көп. Тек қолдаймыз сізді. Сол себептен мен айтып отырмын. Заңды шығаратын парламент, оны бекітетін парламент пен сенат. Демек, біздің азаматтар, мысалы, 18 облыстан 18 адам парламентке жетсе, бұл да бір кішкене жеңіс болар. Әрине. Күреске шығыңыздар, құрметті азаматтар. Рафик мырза, сіз де шығыңыздар, қолдаймыз. Құдай қаласа. Қорықпаңыздар, шығыңыздар. Бұрын мысалы бәрін билікке сілтеп, анау жаман деп айтып отырға болды. Өзімізде харекеттің түбі әрекет дейді қазақ. Сол себептен өзімізде қимылдайық. Міне, кішкентай болса мүмкіндік, былтыр ол мүмкіндік болған жоқ мысалы. Биыл осы мүмкіндік пайдаланды. Соны пайдаланайық. Неге пайдаланбасқа? Сосын қазір енді өкімет ауысады деп жатыр, мысалға. Ол ауысады, әлбетте, өйткені Смайловты жерден алып жерге салып жатыр ғой. Сонымен сізге бір ойымды бөлісе кетейін. Менің ойымша келесі премьер-министр Қанат Бозымбаев болады деп ойлаймын. Сіз қалай ойлайсыз? Кім келеді орнына Смайлов? Мен ондайды білмейді екенмін. Бозымбаевты мен 13 жылдан бері білемін. Ол кезде Тараз Жамбыл облысының әкімі болды. Сол кезде көп, мен ол кезде газетте істедім ғой, трибуна ашық алаңда, сол жақтан көп адамдардан шағым түсетін. Сондай коррупционер деп, туысқандарын тартып, көп адамдардың көз жасына қалған екенін білемін. Кейін Талдықорғанда, міне осы жақында қаңтарда Талдықорғанда әкім болды ғой. Сол кезде сөзіңізбен қан төгілген, көп адам азапталған, сол Бозымбаев әкім болған қалада болды ғой, өзіңіз білесіз. Демек, мен ол кісіні сондай бір табысты, сондай бір халыққа жаны ашитын адам деп таба алмаймын. Енді кім болса да бізден сұрамайды.
енді шайтан, өмірсіз шайтан дегендей, енді бір адам келер, бірақ оны біздің құзырымызда емес. Не үшін сұрап отырмын сізге Бозымбаев жайлы, білесіз ба? Алло, білмейсіз ба? Ол кісінің де несі руы жалайыр. Міне басталды. Шапырақшылардың орнына жалайырлар келіп жатыр. Мен ойым бұл. Мен айтпаймын осылай болады деп. Бірақ болжам бойынша сондай. Мен өз жеке басым болжам бойынша. Өйткені бекерге Смайловқа тиіскен жоқ. Мен өзім жаздан бері айтып жүргем, өзім болжап осындай болуы мүмкін деп. Егерде Бозымбаев келсе, онда шамалғаннан басқа жаққа ауысатын, сол жерде қайтадан баяғы әуеннің куплеттері жалғаса беретін сияқты. Енді міне, бір сағаттай уақыт болды. Сізге үлкен рахмет. Бізде қазір өзгеріске деген қауымның сұранысы үлкен. Көшеде кетіп бара жатқан кішкентай сәбилерді көреміз да, мысалға өзі ойлаймын, қалай осы балалар бақытты болса екен, біз көргенді көрмесе екен. 90 жылда базарда әрқайсымыз бір пакетті көтеріп, әке-шешеміздің артынан жүгіріп жүрдік. Олардың істеген тірлігін әлемдегі ең керемет тірлік деп ойладық. Бізді асырап жатыр деп. Сөйтсек, басты тірлік елді сақтап қалу екен. Содан кейін жаңа сіз де жайында қозғап кеттіңіз. Өткенде де айттым, тағы да осы жерде қайталап айтамын. TikTok'та әрдайым айтып тұрамын. Құрметті ағайын, мынау ислам мен қазақтың тарихын, қазақтың дербестігін таразға салудың орны кеп тұрған жоқ қазір. Ислам діні құрып кету қаупі болып тұрған жоқ қазір. Қазақ халқы өз тәуелсіздігінен айырылып қалу қаупі бар. Сондықтан біріншіден біз осы жерді сақтап қалған ата-бабаларымыздың әруағы, олар қалай қорғады? Біз үйде қалай дінге қараймыз, ол өзде үйдегі тірлігіміз, Құдайдың алдында жауап беретін тірлігіміз. Ал елді қалай қорғаймыз? Ол қауымның тірлігі. Соны айтқым келеді. Ботагөз ханым, келісесіз бе осы оймен? Толық келісемін. Рахмет сізге. Және де осы әңгіме дүкен, бүгінгі әңгіме дүкеніміз көрермендерге қызық болса, пікірлерін жазып кетсе, және де сұрақтар болса жазып, осындай азаматтарды қолдаңыздар, құрметті қазағым. Өйткені осындай азаматтардың арқасында, өздеріңіз білесіздер, тарихтағы тұлғаның рөлін ерекше, және осындай азаматтарды қолдап, осындай азаматтарды айтқан, былай айтқанда таратып, басқа видео, басқа чаттарға сөйтіп қолдап, арқашында TikTok'та қазір астына жазып кетіңіз, қай жерде TikTok'та бар екеніңізді. Соны барып сізде, бізде бәріміз тіркелейік те, солай қолдайық. Өйткені бір-бірімізді қолдамасамыз, біздің халық ретінде біздің жолымыз болмайды. Күш бірлікте ғана, қазағым. Соны түсінейік біз. Анау-мынау дегенді қояйық. Өйткені қазір біздің ұрпағымыздың тағдыры, былай айтқанда, қыл үстінде. Неге десеңіз, ертең біздің балаларымыз Ресейдің, Қытайдың құлдары болып қалғанды ешкімде қаламайды. Ешкімден қаламайды. Біз оны үлкен ұрпақтың алдында, біз оны ақталмайтын үлкен бір қылмысымыз болады, шыны керек. Ботагөз ханым, рахмет, уақытыңызды бөліп, бізбен әңгімеге бөліскеніңізге. Комментарийлар көп болып жатса, халықтың сұранысы көп болып жатса, міндетті түрде сізді тағы да бір интервьюге шақырамын. Рахмет, сау болыңыз. Жақсы, рахмет, аман болайық.